Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті, қанатты, мен жастарға сенемін, мен жастарға сенемін, ей. Көздерімде от, өмір, сөздерімде жалын бар, жаннан қымбат. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай! Өркениет көшіне ілескен халқымызға көркею мен гүлдену тілейміз. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қыранды күшті қанатты, мен жастарға сенемін деп Мағжан Жұмабаев атамыз айтқандай, біз, жастар, қоғамның қозғаушы күші, болашақтың тірегі. Сіздерді бүгінгі Жастар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай көк байрағы желбіреген бүгінгідей абыройлы да айбынды, беделді де берекелі, ынтымағы мен бірлігі жарасқан еліміздің тәуелсіздігі баянды болғай! Құрметті Созақ ауданының жастары, мерекелеріңіз құтты болсын! Барлық мақсаттарыңыз орындалып, күш жігерлеріңіз ел игілігі үшін жұмсалсын. Нәзір Төреқұлов атындағы IT мектеп лицейінің жастары тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында 16 тамыз, Созақ ауданының Жастар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз!